Абай облысының орталығы Семей қаласының тұрғындары үшін сауда орталықтарының бірінде қауіпсіз өнімді таңдау акциясы өткізілді. Бұл акцияның басты мақсаты тұтынушылар арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Сараптама орталығының мамандары пайдаланған экспресс әдісінің көмегімен жылдам түрде алған өнімдерін тексеріп алуға мүмкіндіктері бар екенін халыққа көрсету. Яғни сүт өнімдерінің қышқылдығын тексеруге овощи, фрукты, жеміс-жидектердің барлығының олардың нитратқа қандай нитраттың содержаниясын тексеруге мүмкіндіктері болып тұрады. Сол үшін де бүгін бізде осы акцияны жүргізудеміз. Және осы халық арасында, тұтынушылардың арасында санитарлық ағарту жұмыстары жүргізілуде. Ол яғни осы тамақтан уланудың алдын алу және де ішек инфекцияларының алдын алу профилактикасы жөнінде ұсыныстар беріліп, қосымша жаңа жұмыстар жүргізіліп жатыр. Санитарлық нормалардың орындалу тәртібін тексерумен қатар санитарлық ағарту жұмыстарының кәсіпкерлерге қоятын негізгі талабына сәйкес әр өнім арнайы орындарда сатылуы қажет және тамақтан улану ішек инфекцияларының алдын алу мақсатында кәсіпкерлердің лицензиясы мен декларациясы өнімнің сапасын анықтайтын құжаттардың болуы шарт. Енді алдыда әлі жоспарымыз бар. Жоспар бойынша барлық осы сауда орталықтарында, үлкен базарлар орталығында, адамдар көп жүретін орындарда жүргізіледі. Иә, бізде сараптама орталығының мамандары, олар бірге болады, өйткені экспресс метод жасайтын осы сараптама орталығының мамандары. Солардың қосылуымен бірге, солардың қатысуымен бірге жүргізіледі. Көбінеке бізде қазіргі тексеріліп жатқан, жаңа айттық қой, сүт өнімдері тексерілуде, сосын кейін жаңағыдай жеміс-жидектер тексерілуде. Айта кетейік, санитарлық қадағалаудан сүт өнімдері мен жеміс-жидектер жіті бақылаудан өткізілмек. Сондай-ақ, сараптама орталығының мамандары қатысуымен алдағы уақытта қаламыздың бірнеше үлкен сауда орталықтарында санитарлық ағарту жұмыстары өз жалғасын таппақ. Анель Пішенбаева, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы, Шарайна.